Кстати, хочу напомнить, что буквально 2 или 3 дня назад мы выпустили мой клип на казахскую песню, которая называется «Умирутер», что в переводе означает «жизнь скоротечна». Вот. Автором музыки выступил мой брат, очень известный композитор в Казахстане, Ринат Гайсин. Вот, вы можете про него почитать. Он очень известный композитор у нас в стране. И я очень положительно отношусь к его творчеству. Вот. Да и в принципе, чтобы впредь не было каких-то сомнений насчет моего участия именно в моем же творчестве, я хочу сказать, что я работаю с теми композиторами, с кем мне хочется. Вот. Но мне кажется, что любой артист, любой творческий человек должен так и делать, так и поступать он должен, в принципе. Потому что раз уж ты поешь, ты должен петь то, что тебе нравится. Я правильно рассуждаю? Потому что если ты не будешь этого делать, а просто работать над коммерцией чисто, это уже не совсем творчество, по моему мнению. Но это опять же мое мнение. И вот, я просто этим словом хотел сказать, что очень с большим уважением отношусь ко всем композиторам, которые со мной работают. Вот. Құрметті достар, жақында Ринат ағамызбен, Ринат Гайсин ағамызбен бір туындыны орындаған болатынмын. Оны мен ең алғашқы рет өзімнің онлайн концертінде орындаған болатынмын. Енді Ринат ағамыздың таланты туралы айтпасақ та белгілі. Ол кісіні өте жақсы көреміз, өте өнерлі деп санаймыз. «Өмірутер» деп аталатын әнге бейнебаян түсірген болатынмын. 2-3 күн бұрын ғана осы желіге шыққан еді. Соны көрсеңіздер болады. Қызықтырса әрине. We love you, Димаш. Thank you very much. I love you too. Негізі бірнеше тілдерде жазылған екен де бәріне рахмет айтқым келеді. Енді ағылшынша айтсам бәрі түсінетін шығар. Thank you very much. Араларыңызда менің ұстазым отыр екен. Дина Ниязова деген менің апайым. Ең алғашқы рет. Сонау 99 немесе 2000 жылдары Ақтөбеде Ахмет Жұбанов атындағы музыка колледжінің ішіндегі балалар музыка мектебі бар тұғын. Сол мектепке 5 жасымда алғаш рет дәріс алам. Музыкант болам деп барғанымда ең алғашқы рет Дина апай мені шәкірт қылып алған болатын. Дина апай, сізге жалын сәлем. Аман жүріңіз, ауырмаңыз, сырқамаңыз. Әрине, біздің қазақ тіліміз әдемі, әрине, келісем. Жалпы әр халық өзінің тілімен мақтану керек. Әрбір ұлт өкілінің өзінің тілі бар, өзінің тілімен мақтану керек. Мен негізі мына оқып үлгере алмай жатырмын. Араларыңызда біреулеріңіздің жазған тілектеріңізді оқып қалған, оқымай қалғаныма ренжімеңіздер.
өте үлкен жылдамдықпен келіп жатыр маған жазған хаттарыңыз. Еділжан, ассаламалейкум. Еділжан, қазақтың өте бір талант толы, өте талғампаз музыкант деген тың дүниелерді өмірге алып келген музыкант менің Fly Away деп аталатын әнімді осы үшін жазған болатын. Еділжан Ғаббасов, достар, естеріңізге сақтап болыңыздар. Для чего вы сейчас в этом городе? Мы сегодня снимали новогодний эфир, то есть канал CCTV снимал, я там выступал. Осы сәтті пайдаланып, білмеймін, жалпы көрермендер деген, жалпы халық деген әншіні көтеретін да, түсіретін да халық екен түсінікті, ол белгілі. Әрбір сәті келген сайын менің әрбір аяқ алысымды қолдап жүрген, қолпаштап жүрген барлық ағайынға, барлық жерлестеріме, барлық әлем бойынша диржастарыма, тыңдармандарыма үлкен рахмет айтқым келеді тұрады. Неге десеңіз, әнші адам есебінде менің бар білгенім көрерменнің алдына шығып өнер көрсету. Сол себептен сол барымды бағалап, Құдайдың жіберген бір үлкен пешенемен жазған бағына философиялық тұрғыда дұрыс қарауға тырысып, жалпы осы әдемі сәттер үшін Аллаға шүкір деп сіздерге рахмет айтудан таянбаймын. Мен тағы да бір нәрсе айта кетейінші. Жалпы мен негізі сұхбатты 4-5 жылда бір беретін адаммын. Енді жарайды, артық айтпай қойғын, бір 2-3 рет бергендерім болды, бірақ дегенмен ол әр мемлекеттің телеарналарына, әртүрлі тілдерде болғаннан кейін, сонымен қатар әртүрлі елдің аудиторияларына, оның үстіне арасында кішігірім сұрақ жауап секілді бір кішігірім ғана сұхбаттар жасайтынбыз. Бірақ ол сұхбаттар менің өмірім, менің тірлігім туралы емес, жалпы сол жобаға келгендегі мақсатым туралы сондай кішігірім сұхбаттар бар. Бірақ оны санамағанда жалпы толыққанды сұхбат бермейтінмін. Бірақ бір айтқым келетін мәселе, мен әлемнің қай жерінде жүрмейін, әлемнің қай мемлекетінде тұрмайын, бұл әрине біздің мамандығымыз, біздің мансабымыз осындай нәрсеге негізделеді. Мына өзімнің өнерімді көрсету үшін, еліміздің мәдениетін таныстыруға бір септігі тип қалар деген үмітпен үлкен маркеті бар, үлкен ортасы бар, үлкен әлемдік телеканалдары бар. Орталарда әрбір өнер адамы дамуға тырысу керек. Бірақ енді көбісі сол I'm Singer жобасынан таныды мені 5 жыл бұрын. Мені қолдаған, мені қолпаштаған сол I'm Singer жобасына жиналған көрермендерге, Қытайдағы болсын, басқа мемлекеттердегі болсын, Америкадағы, Европадағы болсын, көрермендердің әрқайсысына рахмет айтамын. Және де бұл жерде қай мемлекет арқылы бағы жанды деген мәселе емес, жалпы айтқанда мен өзімнің қазіргі азды көпті жетістіктерім үшін мен ең алдымен мың мәрте ата-анама, әрине Алла тағалаға шүкіршілік етемін, ата-анама, бауырларыма және де менің жерлестеріме, жалпы отаныма рахмет етемін. Неге десеңіз, менің қазіргі күнде сахнаның төрінде өнер көрсетіп, шет мемлекеттерде концерттерде жүргендігім, ол менің қазақтың балын татып, қазақтың суын ішіп, қазақтың қара күйіне сусындап өскендігім деп білемін. Сол себептен тағы да ұмытпайтын жайт,
менің музыкалық ұстазым, оның ішінде вокалдық ұстазым қазақ азаматы, ағайым қазақ, барлық ұстаздарым қазақ. Сол себептен менің сол азды көпті қол жеткізбей жатырған жетістіктерім сол біздің халқымыздың, біздің ұстаздарымыздың арқасы, біздің бауырларымыздың, менің отбасымның арқасы, менің ата-анамның, ата-әжемнің, қарындасым інімнің арқасы. Сол себептен жалпы адамға Алла тағала бір нәрсені берген кезде негізі үлкен сынақ жіберу үшін береді. Мысалы, адамға бақ берсе де сынақпен береді, қиыншылық жіберсе де Алла тағала сынағысы келіп көреді. Сол кезде жалпы баққа дарыған бір өмірде бір жол болып кетіп жатқан материалдық тұрғыдан және де жеке өмір тұрғысынан бір жол болып кетіп жатқан адамдар сол Құдайға шүкіршілігін етуді ұмытпау керек. Жалпы қиындықта жүрген адамдар Құдайдан тілеуін тоқтатпау керек деген секілді. Мен өзімнің енді бір кішігірім философиялық тұжырымдамам. Сол себептен осындай ойға келдім. Cannot understand anything. We're just talking about life, about God's gift. So, I think I'm one of the very lucky artists. I'm really very lucky. I'm very happy because 5 years ago I get chance to find you, I get chance to meet with you. So in the world right now have a lot of incredible talents, have a lot of greatest singers, have a lot of greatest musicians, but they're gonna find good road to grow up, but I don't know how to say. Just need to remember, if you stay very famous or if you stay very popular and a very rich person, you need to remember about one thing: money. And the biggest, very famous name really doesn't matter. It really doesn't matter. No, we need to remember in our life have a lot of things more important than this. So just need respect our parents, respect our family, respect our country. Жалпы енді баршаларыңызға бірден бір жауап бергім келеді. Көптеген сұрақтарыңызды көзім шалып қалып жатады. Түсірілімдердің арасында, жұмыстардың арасында сіздердің хаттарыңызды оқығанда бәріне жауап бергім келеді, бірақ дегенмен білесіздер, бәріңізге бірдей жауап беру мүмкін емес. Сол себептен жалпы бізді толғандыратын мәселені, бізді қызықтыратын әңгімені талқыласақ болады. Сол үшін бүгін әдейілеп тікелей эфирге шығып отырмын. Көп сұрақтардың арасында бір қайталанып келе беретін бір сұрақтар болады. Неге сұхбат бермейсіз деген? Неге көп сұхбат бермейсіз деген? Осындай сұрақтарды көзім жиі шалып қалып жатады. Жалпы негізі сұхбат бергенді ұнатпаймын мен. Енді әр адамның өзінің бір мінезі болады, әр адамның өзінің бір кішігірім кірпиязық танытатын кездері болады. Сол себептен менің бір кішігірім қыңыр мінезімнің бір қыры деп біліңіздер. Білмеймін, мен негізінде ұнатпайды екенмін. Ол сұхбатқа уақыт бөлетін кездері болады, бөлмейтін кездері болады. Сол себептен мен шығармашылығыма қатысты
бір кішігірім сұхбаттар болатын болса, әрине, сіздерді толғандыратын мәселелер бойынша қуана-қуана әңгіме дүкен құратындай ретім бар, бірақ жалпы сұхбатты көп ұната бермейді. Тағында әңгіме етеміз. Менің репертуарым жайлы. Енді менің репертуарымның ішіндегі бір өзіме бір ерекше ұнайтын ән ол Коджи Тамаки ағамыздың әні Иканайда деген ән өте ұнайды. Негізінде менің мына шығармашылық бағыттағы әрбір жасап жатқан қадамым өзімнің бір кішігірім жоспарларыма, жалпы кішігірім емес, негізінде бір қойған өзіме талаптарым бар, жоспарларым бар. Сол жоспарларым бойынша қазіргі таңда сіз көріп отырған Димаш ол осындай болу керек еді. Шығармашылық жағынан айтып отырмын, шығармашылық жағынан. Көп адамдар сұрап жатады, сіз өмірде қандайсыз деп. Өмірде 100% бір дұрыс деген адам болмайды негізінде. 100% әрбір басқан қадамы оңынан бола беретіндей адам болмайды ешқашанда. Адамға жалпы кішігірім болсын, орташа болсын, үлкен болсын, қателік жіберіп қою ол негізі заңдылық нәрсе. Бірақ әрбір адам өзіне жауап беру керек, әрбір адам өзінің руханияты үшін, өзінің тәрбиесі үшін жауапты. Ертең сол себептен енді өмірде де менің ойымша, мен жалпы ұстанымым, менің көріп жатқан барлық тыңдармандарым біле жатар. Тыңдармандарым әрине достарым деп айтқым келгені. Достарым біле жатар. Мен өмірде де және де сіздер көріп отырған Димашпен де ұқсастығымыз 97%. Өмірдегі Димаш пен сахнадағы Димаш, сіздер көріп отырған Димаш 97-98% ұқсас. Енді 2-3% қоспай жатқан себебім, өйткені сөздің шындығына келгенде енді достарымызбен, замандастарымызбен, құрдастарымызбен өзара айтатын бір кішігірім бір қалжың әңгімелеріміз болады. Бірақ әрбір адам, халықтың алдына шығып жатқан адам, ол деген өзін кішкентай балаларға, артымыздан өсіп келе жатырған жастарға, өскелең ұрпаққа дұрыс жағынан тәрбие беріп жатырмын ба деп қарап отыру керек деп ойлаймын. Сол себептен осындай ұстанымдарым бар, құрметті достар. Баршаларыңыздың тілектеріңізді оқып отырмын. Рахмет үлкен. Расул, ассаламалейкум. Қалайсың, бауырым? Расулдың үйінде қазір кішкентай балапан бар. Тәттіқ. Енді жалпы бүгін тікелей эфирге шығып жатқаныма біраз тыңдармандар таңғалып қалған секілді. Ешқандай да бір себебі жоқ негізінде, тек сіздерді сағынып қалып, сіздермен кішкене тілдесейін, қауышайын деген мақсатпен шығып отырмын. Қазір ғана CCTV-дің түсірілімінен келіп отырмыз, CCTV арнасынан. Рұқсат болса, мен
жайлап эфирді тоқтатсам. Барлықтарыңызға жалынды сәлем, тағы да аман болыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Әрқашанда бастарыңыздан бақ таймасын, қыдырата жолдастарыңыз болсын. Мына ковидтен аман есен бәріміз де құтылайық. Еліміз аман болсын, әлемде бейбітшілік болсын. Сол. Сіздерді қатты жақсы көрем. Барлық дирсардың, әлемдегі барлық дирсардың әрқайсысына жалын сәлем. Қазақстанға жалын сәлем. Мен отандастарыма сіздерді қатты сағындым. Аман жүріңіздер. Енді не айтам? Бір жағынан сіздерді қимай да отырмын, бірақ та дегенмен сөйлей шешен боласың деген сәт бұл емес. Сол себептен келесі кездескенше, келесі жолыққанша аман сау жүріңіздер. Сау болыңыздар. Не забудьте подписаться на наш канал и используй колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.